Сәлеметсіздер ме? Менің атым Қуандық Жансая. Мен Джумаев Әбілабасов пен Айгүл Ақберденнің қызымын. Бүгін қазір анашымның соты өтіп жатыр және де біз білмейміз, қалай өтіп жатқанын. Барлықтарыңыз білесіздер, анашымыздың қазір қандай әділсіз соттар өтіп жатқанын, шақырылған адамдардың келмей жатқанын білесіздер. Осы тағы да сол әділсіз заттардың кесірінен қамап тастап отыр әкешімізді. Қазір анамыз бен әжеміз сотқа кетіп қалды. Біздер өзіміз тікелей эфир түсіретін болып шештік. Қазір соттардың бәрі өте әділетсіз өтіп жатыр және де біз оған қарсымыз. Анамыздың қамап тастауына ешқандай себеп жоқ. Өйткені анашымыз тек кішкене бір шындықты сөйлеген шығар, бірақ анашым ешқандай қылмыс деген жоқ. Жер әкешіміз қамап тастап отыр және бұл аз болғандай, егер анашымызды қамап тастаса, біз балалар үйіне кетуіміз әбден мүмкін. Және де өтінем, бұған жол бермеңіздерші. Бізге анашымыздың сотына қолдауға келіп көмектесіңіздерші, өтінем. Біз анашымыздың қамалып кеткен қаламаймыз. Біз жай ғана анашымыздың қасымызда болған ғаймыз және әкешіміздің де тым болмаса анашымыз қасымызда болсыншы. Анашымыз қамап тастай ма, оны біз білмейміз әлі. Қамап тастау қаупі бар, өйткені ана қазір керекті адамдар шақырған адамдар шақырса да алдау сұрап оларды келмей жатыр. Біздің жасымыз кішкентай болғанымен біз бәрін түсініп отырмыз, қандай әділсіздіктер жүріп жатқанын осы Қазақстанда бәрін түсініп отырмыз. Енді сіңілім бастасын сөз. Сәлеметсіздер ме? Біз Айгүл Ақберді мен Джумаев Әбілабасовтың қыздарымыз. Біздің әкемізді заңсыз түрде үш жылға қамап тастады. Неге біздің әкеміз адам өлтірген жоқ, біздің әкеміз ұрлаған да жоқ, неге қамап тастады? Менің кішкентай сіңілім бар, ол күнде әкешім қайда дейді, әкешім сағынады. Біз әкешімізді босатуын, анамызды заңсыз соттамауын талап етеміз. Өтінем, осы тікелей эфирді таратыңыздаршы, өтінем, бізге қатты қазір көмек керек. Біз осы Қазақстан азаматы бола тұра, бірақ біз өзіміз бір Қазақстанда тұрмағандай бір ешқандай біздің бір маңызымыз жоқтай бір. Біздің де кәдімгідей бақытты өмір сүргіміз келеді, әке шешемізбен бақытты өмір сүргіміз келеді. Осы видеоны таратуларыңызды сұраймын. Мен осымен енді тікелей эфирімді бітіремін.